Ауыз судың қауіпсіздігі, Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі көктемгі тасқынға дайындалып жатыр. Бүгінде серіктестікте су құбыры кәріз шаруашылығының сапалы әрі үздіксіз жұмыс істеуін қамтамасыз ету бойынша іс-шаралар іске асырылуда. Су тазарту қондырғыларының кешені техникалық нысандарды қамтиды. Соның арқасында петропавлдықтардың үйлерінде әрдайым таза ауыз су бар. Кадрда Қызылжар су серіктестігінің сүзу станциясы. Мұнда Есіл өзенінен келетін суды тазартатын жеті сүзгі орнатылған. Бүгінде кәсіпорын реагенттердің қажетті мөлшерін дайындады. Проходит процесс. Алдын ала тазарту процесі өтеді. Суға химиялық реагенттер мен хлор қосылады. Кейін тіршілік көзін тұндыру барысы жүреді. Біз екінші блокта тұрмыз. Мұнда тазартылған, дайындалған су келеді. Бұл жерде ол циолит деп аталатын сүзгі материалының қабаты арқылы өтеді. Мамандардың айтуынша су тасқыны кезінде судың лайлылығы 10 есеге дейін артады. Демек коагулянттар мен хлор шығыны да көбейеді. Су бастапқы және қайталама хлорлаудан өтеді. Содан кейін ол резервуарларға түседі. Резервуарлардың жалпы көлемі 16 мың текше метр. Өз кезегінде орталық зертхана сапаға талдау жүргізеді. В этой лаборатории производится. Бұл зертханада қырғыш көрсеткіш бойынша талдау жүргізіледі. Су тасқыны кезеңінде сынама алу санының артуымен су бақыланады. Біз суды күніне шамамен 15 құдықтан аламыз. Біз әр құдықты 3 айда бір рет талдаудан өткіземіз. Суды түзу кезінде қолданылатын реактивтер санына ерекше назар аударылады. Зертхана олардың тазартылған судағы қалдық пайызын бақылайды. Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандардың айтуынша реагенттердің мөлшері ешқашан нормадан аспайды. Нұрбол Балғабеков, Тамерлан Тілеубаев, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.